Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы менің қалауым. Мақсаты өз қалауы туралы айтып және жазып үйрену. Ребята, тема сегодняшнего урока называется «Мое желание». Сегодня научимся говорить и писать о своих желаниях. Жаңа сөздер: қалау, желать, баспана, жилище, құрастыру, составлять. Қалау, баспана, құрастыру. Жақсы, келесі тапсырма: мына суреттерге мұқият қараймыз және сөйлем құрастырамыз. Бірінші, мен дәрігер болғым келеді. Я хочу стать врачом. Екінші, мен ән айтқым келеді. Я хочу петь. Үшінші, мен ұйықтағым келеді. Я хочу спать. Глагол болғым келеді переводится «хочу стать». Айтқым келеді, хочу петь. Ұйықтағым келеді, значит хочу спать. Ребята, эти глаголы означают желание, да? Поэтому они образовались с помощью суффиксов «г» и «к». Сегодня будем проходить желательное наклонение глагола. Желательное наклонение выражает желание либо намерение говорящего, и в казахском языке они образуются с помощью прибавления суффиксов «г», «г», «х», «к» к глаголу. То есть эти суффиксы означают «желаю» либо «хочу». «к» мы добавляем после глухих согласных, а «г» в остальных случаях. А теперь давайте посмотрим, как они образуются. Для этого возьмем глагол «отру». Корень будет «отр» и образуем с помощью суффиксов «г». Менің отырғым келеді. Я хочу сесть. Сенің отырғың келеді. Ты хочешь сесть. Сіздің отырғыңыз келеді. Вы хотите сесть. Оның отырғысы келеді. Он, либо она хочет сесть. Обратите внимание, первым у нас идет притяжательное местоимение. Затем глагол. К нему добавляем суффикс желательного наклонения, в этом случае «г». Потом идет притяжательное окончание в зависимости от лица. Если менің «м», сенің «ң», сіздің «оның», то окончание будет «с». И в конце обязательно следует вспомогательный глагол «келеді». То есть, ребята, чтобы сказать, что вы что-то хотите, либо что-то желаете, вам нужно будет к глаголу добавить окончание суффиксы либо «г», «г», «қ», «к», потом в конце обязательно слово «келеді». Теперь пример со словом «жүру», «жүр». Айту, айт. Будет суффикс «қ», потому что слово «айт» заканчивается на глухой звук. Және де кету, кет, суффикс «к». Здесь вы можете увидеть желательное наклонение в единственном числе. Внимательно просмотрите. Түсінікті болса, екінші тапсырма ережеге сүйеніп жақшаны ашып жазу керек. Здесь во втором тапсырма даны предложения, в которых глаголы даны в скобке. Вам нужно будет определить корень этого глагола, написать его в желательном наклонении. Например, менің сабақты жақсы оқу келеді. Правильно будет менің сабақты жақсы оқығым келеді. Корень, суффикс, окончание слова келеді. Это значит я хочу хорошо учиться. Екінші, мен анама көмектесу келеді. То есть должно быть мен анама көмектескім келеді. Я хочу помочь маме. Вам нужно будет с остальными предложениями проделать точно так же и записать их в тетради. Келесі. Здесь дана таблица во множественном числе желательного наклонения. Внимательно просмотрите и ознакомьтесь. Суффиксы остаются, меняется только окончание. Үшінші тапсырма. Здесь тоже
как во втором задании, только уже во множественном числе. Мысалы, біздің құсқа жем беру келеді. Правильно будет: біздің құсқа жем бергіміз келеді. Вам нужно будет остальные 4 предложения образовать в желательном наклонении, руководствуясь этой таблицей, и голосовым сообщением отправить своему учителю. Келесі тапсырмасы 6-шы тапсырма 70-ші бет сұрақтарға жауап жаз. В этом задании вам нужно будет ответить на эти вопросы письменно. Сенің қалауың не? Какое твое желание? Ол үшін не істейсің? Что ты для этого сделаешь? Және алдыңа қандай мақсат қойдың? Какие цели ты поставил перед собой? Ребята, при ответе на эти вопросы в предложении используйте сегодняшние правила. Таким образом, вы сможете правильно донести свои мысли. Енді сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.